Алматы өңіріндегі ең көне мешіт. Жібек жолының бойында салынған мешіт қой, 1886 жыл. 19-шы ғасырдан бері ескірмеген тарих. Үш ғасырдың көзін көрген тарихи мешіт десек қателеспейтін сияқтымыз. Имамдардың ерен еңбегі. Намаздан кейін қалып, осы жерде Құран оқылады. Кімнің уақыты болса, сол жерде осы жерден дәріс аламыз. Күрделі жөндеуден өткен құлшылық орны. Мешітіміз осындай жағдайға жетіп отыр, Аллаға шүкір мінекей. Қазақстан мешіттері. Қазірге дейін бір ғана Алматы өңірінде 200-ден аса мешіт бой көтерген екен. Басым бөлігі соңғы 10 жылдықта тұрғызылған. Олардың арасында тәуелсіздігімізбен жасты мешіттердің саны кем-де-кем. Ал кеңес үкіметінен бұзылмай сақталған мешіттер бүкіл еліміз бойынша саусақпен санарлық. Осындай тарихи мешіттердің бірін бүгінгі бағдарламамызда өздеріңізге таныстырып өтеміз. Бұл Қарғалы ауылындағы Сәт мешіті. Мешіт мекені. Сәт мешіті Алматы облысы Жамбыл ауданы Қарғалы ауылында орналасқан. Ауылдың оңтүстік шығыс бөлігінде тұрған мешіт Алматы Ұзынағаш күре жолы мен Сәт көшелерінің қиылысынан орын тепкен. Көне Жібек жолының бойында, Үшқоңыр қыраттарының бөктерінде, Қарғалы өзенінің жағасында тұрған Алла үйі 19-шы ғасырдан бері мұсылман қауымына үздіксіз қызмет етіп келеді. Кешегі кездерде советтің кезінде Қызыл империяның тұсында осындай салынған мешіттер Қазақстан бойынша қанша мешіттердің бәрін қирап тастады. Жаққан жақты, жақпаған басқа бір мақсаттарға пайдаланды. Тіпті атқораға дейін, малқораға дейін айналдырып жіберді. Бізді тілімізден, дінімізден, дәстүріміздің салт-дәстүрін алшақтатты. Сол кездегі Қызыл империяның бұл бізді мәңгүрттік саясатқа апару жолының бірі еді. Осының салдарынан кешегі кезде, Совет үкіметінің дәуірінің кезінде біз тілімізден, дінімізден, салт-дәстүрімізден көптеп ажырап қалдық. Бірақ біз үзіліп қалған жоқпыз. Жіңішкерген арқандай жіңішкерді, бірақ үзілген жоқ. Мешіт имамы. Сәт мешітінің имамы Сейітқали Ыбытаев есімді қария. Мешіт жамағаты оны ата дейді екен. Бірақ жасы 65-ке таяса да, өзі қатарлы ақсақалдардан көрі едәуір ширақ көрінеді. Оның өзіндік себебі де бар. Тау тастың арасында арқасына ауыр жүк толтырып алып, жоғары төмен жүгіретін бұл ақсақал ақиқатында мешіт имамы. Имам бұл әрекетін жетісіне бірнеше мәрте қайталайды. Кеңес одағы тұсында әскери адам болған имам қазір де осал емес. Міне қазір мен жаңа көрдіңіздер, ауылдан шыққалы міне осы жерге дейін 3 километр 800 метр. Мен оны анау сагамермені өлшегім. Жүгіріп келдім. Енді міне қазір осы жерде бірінші бастау бар. Бастаудан су алып қайтадан ауылға жеткенше жүгіріп барамын. Міне арқамда менің жаңа айттым ғой, мына 15 килограммдай не тастар бар. Оған мен де дәлел ретінде мен қазір мына рюкзакты шешіп шығарып тастаймын, қазір су аламын. Мінекей, мынаның әрқайсысы бір 2,5-3 килограммдан мына тастар. Сейітқали имам 16 келі тартатын кір тасын бір мезетте 20 рет көтере алады. Ал жалпы жаттығуларда 8 килограммдық таспен жасайды. Оның өзін еш қиналмастан 50 рет көтереді екен. Көне мешіттің 60-тан асқан имамы бос кілемде белдескен балуандай әсер қалдырды. Уәлейкумассалам. Қош келдің. Келе ғой. Жақсысыз. Міне бүгін жұмаға дайындық. Ал Серік аға, уәде бойынша мешітіңізге келіп қалдық. Туған жеріңе тұғырыңды тік деген. Мен көп қызмет істедім басқа мемлекеттерде де. Орыстар да айтады, где родился, там пригодился деп. Мен елімнің құрметті азаматымын. Осы жерімнің, Жамбыл ауданының құрметті азаматымын мінекей. Біраз жылдар Союздың кезінде ұлттық қауіпсіздік комитетінің офицерімін. Сонда қызмет істеген. Қазір Москва қаласының ұлттық ардагерлерінің қатарындағы адаммын мінекей. Мынау белгі сол ұлттық қауіпсіздік комитетінің белгісі.
көрсетпей, сақалым көрсетпей тұрған шығар. Мынау ұлттық қауіп. Кішкентай ма? Иә, кішкентай знак, жаңағы союз ветеранов госбезопасности деген. Мынау жаңағы удостоверениесі. Сіз ондағы қарапайым имам болмадыңыз ғой? Енді еліме өмір бойы қызмет істеп келатырмын мен. Және Алла Тағала өмір берсе, қанша берсе де соңғы деміме дейін еліме қызмет істеуге Алла нәсібін етсін. Сейітқали Ақсақалдың Сәт мешітіне имам болғанына 20 жылдан асыпты. Келе салысымен білек сыбана кірісіп, 100 жылдан аса мардымды жөндеу көрмеген мешітті кеңейту жұмыстарына кірісіп кеткен. Мына мен отырған жерге дейін салынған еді мына мешіт, ары қарай кейіннен біз жасадық. Маған дейін 7 имам болған. Сәт Ниязбековтің заманында Оспан Тілеулі баласы деген имам болған. Оның кейінде имамдар ауысып келе берген. Шешен кісі де имам болған бұл жерде. Маған дейін Әбдімізәліп деген ағамыз болды. Алланың рахмында болсын. Жақсы кісі бірнеше жыл осы жерде мешітті басқарды. Одан кейін ол кісі дүние салып кеткен екен, бұл мешітті мен алдым. Оған дейін мен Алматы, мына Қазақстан мұсылмандары дін басқармасында қызмет істедім. Өзімнің ауылым, өзімнің жерім болғаннан кейін осы жерді гүлдендірейін, осы жерді абаттатайын, осы мешітті бір заманауи заманға түсірейін деп алған ойым еді. Мешіт тарихы. 19-шы ғасырдың басында Қарғалы өзенінің жағасында қыстақ болған. Уақыт өте келе бұл жерлерге отырықшы халықтар қоныстана бастаған. Ал қазір Сәт деп аталып жүрген мешіт шамамен 100 жылдай уақыт бойы Қарғалы мешіті деп аталып келген. Әбдіметәліп имам деген бір мешіттің имамы болды. Сол кісі уақытында мен намаз бастағам. Ол кісі Алланың рахымымен қайтыс болып кеткеннен кейін серік имамымызды осы мешітке имам қылып алып келіп отырды. Бұл мешітіміз болса, Совет үкіметінің уақытында да осы мешіт құламай, осы мешітіміз мешіт болып, Совет үкіметі қысқан уақыттарда да осы мешітте балалар оқитын школ болып тұрды. 7 жыл мектеп болған. 1937 жыл мен 43 жылдың арасында мектеп болған. Оның өзі кейінінен қайтадан мешітке ауыстырып берген. Содан бері намаз үзілмей келатқан мешіт. Мұны тарихы осы. Тарихқа көз салсақ, өткен ғасырдың орта шенінде кеңес үкіметінің белсенділері Аллаға құлшылық ету үшін тұрғызылған шіркеулер мен мешіттерді қиратты. Қазақ даласында да көнеден сақталып келген Алла үйлері жермен жексен етілді. Ал қирамай қалғандары дүкендер мен кеңселерге, тіпті ат қораға айналды. Сәт мешітіне келер болсақ, ол бір Алланың қалауымен сұрапыл саясаттың салқынынан аман қалған. Мынаған қараңыздаршы мені. Мына жерде Сәт Ниязбеков тұр, мына жерде Россия империясының патшасы Романов тұр. Романовтардың 300 жылдық тойына, салтанатты тойына шақырылған адам. Осыдан ақ белгілі ғой Сәттің кім екені. Осы мешітті сол кісі салғызған 1886 жылы. Сәт Ниязбекұлы деген бұл енді Ақсай өзенінен бастап Қордайға дейін осы жерді билеген адам. Енді Союздың кезінде бұндай адамдардың аты аталмады. Байқұлақтар деді, болыстар деді. Ал бірақ бұл кісі ерекше тұлға болған адам. Оның бір дәлелі ретінде мінекей мына мешітті біздерге қалдырып кетті. Ауыл тұрғындары Сәт мешітін 3 ғасырлық мешіт деп атайды екен. Мешіттің олай аталуының өзіндік себебі бар. 1886 жылы ел игілігіне берілген Алла үйі 19-шы, 20-шы және 21-шы ғасырлардың көзін көрген көне ғимарат. Алайда мешіттің қазіргі жағдайын көрген адам оны көне деп айта алмас еді. Кейбіреулер айтады, ой мына мешіт жаңадан салынған ба деп. Бұл тұрғанына 3 ғасыр болған мешіт. Мына жерден мінекей керемет қып осы шығарған қаражатыма мешіт тұрғызуға болатын еді. Бірақ мына мешітті тарих қой сақтап қалдық. Мінекей. Әйтпесе, қазірдің өзінде мына жап жаңа мешіттей болып жарқырап тұр. Аппақ ақ мешіт болды. Анау басынан анау цоколға дейін, фундаментіне дейін түгел жаңарды. Анау енді заманына сай мінекей металлы черепица. Дуалы терезелері, мына бір кішкентай шарбақтарды есіктің мынау жеріне мінекей тротуарный плита дейді, жаңағы бұрышатка дейді. Соны алып салдық. Міне, бүгінгі дейін тұр, және жабылмаған мешіт бұл. Қазақстандағы 1989 жылы Рәтбек қажы, бірінші мүфти Қазақстанның дін басқарманы Өзбекстаннан бөліп шығарған кезде бар жоғы 10 шақ мешіт бар еді.
Міне, соның бірі осы мешіт. Ол кезде суда болған жоқ бұның ішінде, газда болған жоқ оның ішінде, тағы да осына жағдайлары болатын. Бірақ осылардың барлығына қаржы тауып, мінекей биылғы жылдың өзінде әлде мынау құрылыс жұмыстары сыртта көріп, өздеріңіз көріп отырғандай басталып жатыр. Мына мешітті міне іші сыртын бітірдік. Енді заманына сай мына жерден мінекей тазалық жер жасап жатырмыз. Нерге әйелдер жуынатын, тазаланып шығатын, дәрет алатын жері, ерлерге арнап, ғұсылхана ар жағынан тағы да бір навес жасап, анау мынау құрбандық бірдеңке болған кезде адалдап сойып, қанын ағызып жіберетін тап-таза қылу үшін осы жерге міне осындай құрылыс бастап кетті. Қысқтың көзі қырау болса да, әйтпесе бұрын анау ескі жуынатын жеріміз бөлек болатын. Енді заманына сай қылып жасап жатырмыз, Аллаға мың шүкір деп. Мешіт сәулеті көше жақ беттен қарағанда кішірек болып көрінгенмен, мешітке жұма күндері 500-дей адам сияды. Ең әуелі көзге түсетіні биіктігі 18 метрлік мұнара. 100 жыл бұрынғы келбетіне мән берсек, мешітте мұнара болмаған. Азаншы мешіттің шатырына шығып, азан шақырыпты. Немене контрамарка деген пеш болатын, анадан да кішкене ғана бөлме болатын, анау да кішкене бөлме болатын, жаңа отырған осы жақ ар жағын. Ана өзі Серік имамымыз кейіннен қосып жөндетті, Алла разы болсын. Сол уақыттарда бұл мешітті Серік имамымыз келгеннен кейін барлығын қайтадан жаңалап мешітімізді түгел жүгіріп жүріп, бірінші Алланың арқасында, екінші осы Серік имамымыздың еңбегі арқасында осы мешітіміз осындай жағдайға жетіп отыр, міне Аллаға шүкір мінекей. Мешіттің ішкі сәулетіне келер болсақ, тәуелсіздік алғалы бері ол 4 рет жөндеуден өткен. Ал осы соңғысы күрделі құрылыс жұмыстары еді. Жөндеу барысында мешіттің ортасындағы шатырда тіреп тұрған көне діңгектердің орны сол қалпында сақталған. Тіпті терезелердің де көлемі өзгермей сақталыпты. Бұл өте қабырғасы қисық қыңыр. Мынау еденінде баяғы заманның алашалары менен текеметтері болған. Қазір мінекей осы ішінің бәрін гипсокардон менен заманауи мынау түс қағаздарменен, мына жоғары жақтан бәрін көріп тұрсыздар, алтын жалатылған, анау алтын қаптар дейді ғой, сондайларменен ішіне мына жылулық жүйесін жүргізіп, қолдағы мына жатқан қазіргі заманауи кілем, терезелер, есіктерді көріп отырсыздар, өте қымбат есіктер, мыналардың бәрі жаңағы емен ағашынан жасалынған. Даласын да көріп отырсыздар, енді оның бәрін айта берсе көп дүние. Жаңа бір сөзімді айтып кеттім, егер де осында шығарған ақшаны қазір заманауи үлкен бір мешіт салып тастауға болар еді. Бірақ оны өйтпедік, себебі мынаны тарихын сақтап қалу үшін. Одан бері мінекей 130 жылдың үсті болды. Мен алғалы бері міне 21 жыл болады, Алла қаласа 2 айдан кейін осы алдымыздағы ақпан айының 23-інде тура 21 жыл болады. Осы 21 жылдың ішінде осындай мешітті осындай жағдайға келтіріп отырмыз. Жаңағы біздің өзі осы мешітті көрген қариялар бәрін жеткізді сіздерге айтып. Бұның бәрі үлкен қаражатты қажет етеді. Қаражатсыз ештеңе бітпейді. Мешіт қызметі. Тәуелсіздік алған күннен бері де мешіт өзінің қызметін тоқтатқан емес. Алла үйінде күнделікті 5 уақыт намаз, жұма күндері уағыз насихат жұмыстары жүреді. Онымен бірге қайырымдылық жұмыстары, оқу ағарту және теріс ағымдармен күрес бағыттары бойынша да дәрістер өтіп тұрады. Құранда айтып тұр, инна дину индаллахи ислам. Алланың алдындағы соңғы қабілетлетін дін бұл ислам. Құран бірлікке шақырып отыр. Инна мәл мүминин ихва дейді. Еге, иман келтіргендер, сендер бірлеріңмен бірлерің бауырсыңдар дейді. Қарап отырыңыздар. Яғни бауырлар не? Бір туғансыңдар деп тұр. Бірлікке шақырып тұр. Біздің президентіміздің де қазіргі алға қойған мақсаты бірлік тұр. Мына жерде қаншама ұлт отырмыз мінекей. Қазағымыз бар, түргіміз бар, ұйғырымыз бар. Біздің мақсатымыз халықты біріктіру, президентіміздің мақсаты. Осы мешімізге Құдайға шүкір, жамағатымыз мол. Қазір сабақ үйреніп, Құраннан және фиктан сол сабақтар өтіп жатады. Енді бір өздерінің уақыттары болады, сол кезде осындай сабақтар өтеді қазір. Құдайға шүкір. Өзімізде білім алып жүрміз, Құдайға шүкір. Осы білім алып жүргенімізге 5-6 жылдай болды. Осы білімімізді осы жерде бас имам Сейітқали Серік қажыдан осы білім алып жатырмыз, білім алып жатырмыз, білмегенін сол кісіден үйреніп жатырмыз. Сәт Ниязбеков бабамыздан қалған осынау тарихи мешітті
халқымыздың мәдени мұрасы ретінде сақтап қалған мешіт молдаларына зор алғыс. Бізден кейінгі ұрпақ үш ғасырдың көзін көрген құлшылық орнына аманат ретінде қараса, нұр үстіне нұр болады. Алла бізді жаңа мешіттерімізді тоздырмай, ескісін естен шығармайтын ұрпақтардан етсін деп тілейміз.